Былтыр Астанада 600-ден астам өрт болып, оның тең жартысында жеке сектордағы үйлерді от шарпыған. Тілсіз жау 10 адамның өмірін қиды, тағы 31 азамат газға тұншыққан. Көп жағдайда қайғылы оқиғаларға зардап шегушілер өздері кінәлі болып жатады. Халық қарапайым талаптарды неге орындамайды? Әріптесім Жасын Біркенов осы мәселеге зер салған еді. Астанадағы бір ғана Сарыарқа ауданында былтыр 202 өрт болып, тілсіз жаудың салдарынан 4 адам тіл тартпай кеткен. 10 адам улы газбен тұншыққан. Енді бұлардың барлық жағдайында халықтың өзі кінәлі. Қарапайым өрт қауіпсіздігі ережелерін елемейді. Отқа жағатын отындар. Бұлай тұрмау керек болса да? Осындай жақын неме пешке тұрмау керек. Адамдар дұрыс қолданбайды пешті пайдаланған кезде. Соның себептерінен өрттерді шығады, және де улы газбен уланады адамдар. Мұржаларына қарау керек, пештің тесіктеріне дегенде, сол тесіктерден пештен улы газ шығып, адамдар тұтынуға қауіп төніп тұр. Жыл сайын жылыту маусымы алдында төтінші жағдайлар қызметінің қызметкерлері үй аралап, мынау қысқа қамдансын деп үгіт насихат жұмыстарын жүргізеді. Ақиқатын айту керек, бұл оңбаған іс. Осы жігіттердің оң жұмысын бас бармақпен бағалап жататындар аз. Солай ма? Иә, әрине солай. Біздің қойған мақсатымызға біз жете алмаймыз. Себептен көп адамдар бізге есік ашпайды, есік ашса тыңдамайды, тыңдап есік жабады. Енді орысша айтқанда, наша работа благородная, но не благодарная. Не көрдіңіз ба, осылай кейбір үйлерде осындай иттер болады, кіре алмаймыз. Агитация өткізіміз. Не? Агитация өткізіміз. Қандай агитация? Печный отопление өткіз. Не? Адамдарға айтамыз, біз тексерумен келген жоқпыз. Біз айыппұл салмаймыз деп келеміз. Біз одан бастаймыз. Біз тек қана үгіт-насихат, сіздерге түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз деп келеміз әрқашанда. Жаднама беріп, қалай пештің қолдануын керек екендігін, сондай ережелерді біз тек қана жеткіземіз адамдарға. Жыл басынан бері Сарыарқа ауданы бойынша 4 адам улы газбен уланған. Бұл енді ресми тіркеуге алынғандар. Ал бір ғана өткен жексенбінің өзінде тағы 7 адам тұншығыпты. Ал нөмірі бірінші қалалық ауруханадағы токсикология бөлімінде дәл қазір улы газбен уланған 8 науқас жатыр. Газбен улану адам денесіне өте қауіпті. Ең бірінші адамның бас миына әсер етеді. Егер де уақытысында адамға көмек көрсетпесе, бұл адам ауыр түрге әкеп соқтуы мүмкін. Яғни комаға түсуі мүмкін, не? Комаға түсуі мүмкін. Егер де дұрыс және уақытында көмек көрсетілмесе, онда мүмкін науқас қайтып кетуі еді. Қарапайым ережені елемей өрт қауіпсіздігіңізге салғырт қарадыңыз делік. Төтенше жағдай болғанда мына ақыл кеңеске құлақ түріңіз. Егер адам байқамай қалса, 1-2 минутта улы газ өлтіру мүмкін. Сол себептен біраз есі шыққанда үйден су шүпірікпен мұрныңызды жауып, үйден шығып кету керек та 103-ке хабарласу керек. Улы газбен уланудың енді бір себебі жағатын көмірдің сапасыздығы, яғни мұндай отының салдарынан үйдің іші бықсып, қара түтінге орнады екен. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов және Жандос Битабаров, хабар 24.